Қазақстанда 5000-нан астам бақ тіркелген екен. Олардың 853-ші өз материалдарын орыс, 693-ші қазақ және 1852-сі екі тілде жариялайды екен. Ал қалған 1512-сі үш және одан да көп тілде материал жазады. Бұл жөнінде бүгін үкімет отырысында ақпарат және қоғамдық даму министрі Асқар Омаров айтты. Ведомство жетекшісінің мәлімдеуінше, қазір отандық медиа сала өзінің белсенді даму кезеңінде тұр. Президент наурыз айында өз жолдауында медиа заңнаманы қайта қарап жетілдіруді тапсырған болатын. Енді министрлік журналисті қоғамдастықпен бірге жұмыс тобын құрып кешенді жұмыс жасап жатыр екен. Ведомство саланың кадрлық әлеуетін арттыруға ерекше көңіл бөлмек ойда. Біз медиа сала мамандарын оқыту бойынша 2020-2021 жылдарға арналған арнайы жоспар әзірлеп іске асырдық. Арнайы жоспарды іске асыру кезеңінде әртүрлі саланың бағытында маманданған салалық журналистерді даярлау бойынша жоғары оқу орындарымен меморандумға қол қойылды. Мультимедиалық білім беру және ақпараттық платформа іске қосылды. 4000-нан астам журналист медициналық, экологиялық, діни және IT саларында оқу курстарын өтті. Жаңа білім беру бағдарламалары іске қосылды.